жаңбыр самұрықтың тері екен. Содан соң қатты жел тұрыпты. Бұл самұрық құстың қанатының желі екен. Ей, тоқта! Сонда самұрық құстың үлкендігі қандай болған? Білмеймін, Серке. Мүмкін біздің қорадай болған шығар. Біз көріп жүрген бүркіт самұрықтың қасында торғайдай, жоқ, шыбындай, жоқ, масадай болған болып тұр ғой. Сен әрі қарай тыңдайсың ба өзі? Тыңдамаймын. Ертегі дегенге мүлдем сенбеймін. Самұрық болса көрер едік қой. Қанатының желі бар деп қояды. Мұндай қиялға... Ойбай, бұл не пәле? Білмеймін, Серке. Самұрық сияқты. Желі сұмдық екен. Самұрық деймісің? Желі қанатынан емес, артынан шығып бара жатқан сияқты ғой. Анауың қайда кетті өзі? Әне, қырға қонды. Жүр, артынан барып көрейік. Әй, сен жаңа ғана самұрыққа сенбеймін деп жатыр едің. Енді көрдім де сендім. Көрмесем сенбейтін едім. Ертегіде самұрық екі басты деген болатын. Бір басы сені, екінші басы мені жеп қоймасын. Біз қатты жақындамаймыз. Жай алыстан көреміз де қайтамыз. Қазір ұшып кетсе өкініп қаламыз, солай емес пе? Жарайды. Көрсек көріп қайтайық. Самұрық күнде келе бермес. Иә, ол сауысқан емес қой. Ей, бұқ басыңды, самұрық көріп қоймасын. Ер соңымнан. Ей, тоқты, мынауың алып құсқа ұқсамайды. Әне, доңғалақтары бар. Самұрықты ешкім көрмеген, оның қандай болатынын да білмейді. Тек ертегіде жазылған. Ей, сен де ертегі, ертегі деп қоймай қойдың ғой тіптен. Қарасаңшы өзің, тұмсығы қайда, қауырсыны қайда? Бұл ұшатын техника сияқты. Иә, қанаты бар, бірақ құс емес. Ұшқанын өз көзімізбен көрдік қой. Не де болса барып көрейік. Самұрық болса, мойнын бұрып қарар еді ғой. Қане, тұр кеттік, жақындайық. Барсақ барайық. Міне ғажап, нағыз темір құс қой мынау. Ей, тоқты, мұнда кел, қорықпа. Кейін самұрыққа міндік деп айтып жүреміз. Ей, Серке, сен абайла, ұшып кетіп жүрмесін. Ей, несі бар, ұшсақ ұшамыз да? Мә, рас айтамысың? Иә, бала кезімнен аспанға ұшуды армандайтынмын. Міне, бүгін сәтін салса, арманым орындалады. Қане, кел, не қып тұрсың? Мынауың не деген көп тетіктер өзі? Қоя тұр, Серке, ештеңеге тиме. Міне, мынау ұшуға арналған тетік екен. Онда не тұрыс? Басайық та? Кеттік. Серке, біз ұшып барамыз. Юху! Біз ұштық! Мә, жерді қара, алыста. Анау біздің қора. Биіктен қарасаң кіп-кішкентай ғой. Әне, анау бұқа жайылып жүр. Бұр сонда. Қазір. Бір сәресін алайық. Ей, бұқа, қорықпа, бұл біз қой. Тоқты мен Серке. Ей, бұқаның жаны қалмады. Әне, қасқырлар. Жүр сонда, қорқытайық оларды да. Қасқырларды қалай қорқыттық, ә? Иә, енді ата мен апаға барайық. Олар да қуансын. Қуантамыз деп қорқытып алмайық. Қорқыныштың арты қуаныш болсын дейміз де. Олар бізді танымай жатыр. Жақындайық, төмендетейік. Қазір, қазір, міне, қонамыз. Ей, абайла, Тоқты, абайла. Ей, байға. Қондық ау әйтеуір. Тоқтаттым ау әйтеуір. Ал, Серке, арманыңа жеттің бе енді? Ей, о не дегенің, Тоқты? Арман деген таусылушы ма еді?